Амансыздар ма, құрметті әлеумет. Бүгін 12 қаңтар 2022 жыл. Алдарыңызда Сихаев Айдархан Әшімханұлы. Құрметті әлеумет, біз бір тудың мағынасы әруақтық талап деп композициялық әрекетімізде, яғни жұмысымызда кемел адам қалыптастыру, әруақты адам жасау деген бағытта әңгімелеп келе жатырмыз. Біз құр әңгімелеп отқан жоқпыз. Бұл негізгі адам рухани әлеміне, адам өміріне қажетті, былайша айтқанда, әр уақытта да жанында, санында сақталатын қасиеттер үлгісін қалай игеріп, қалай кіріктіру бойға, оны қалай сақтау жағдайына көңіл аударып отырмыз. Біз өткен ролигімізде, құрметті әлеумет, біз анау бүгінгі саясаткерлердің істеп жатқан былықтарын, саясатта құлтабандардың істеп жатқан былықтарына біршама алыстай тұрайық. Біз сол құлтабандардан құтылудың жолын іздеп жатырмыз қазір. Сол құлтабандардан құтылудың жолы осы әруақты болу, адам болу, кемел адам болу мүмкіндігінше. Міне осы мақсатта біз өткен ролигімізде сіздерге біршама кішкене тарихтан қысқаша болса да жалпылай сіздерге біршама әңгімелер айттық. Яғни ондағы негізгі жас шежіреге қатысты, ру жүзге қатысты, тарихымызға қатысты, әруақтың қалыптасу, адам санасынан орын алу, іс-әрекетінде, мәдениетінде орын алу мәселесіне қатысты біраз әңгіме айттық. Енді сол әңгімеміздің растығы сол бүгінгі жағдайға көңіл аударсаңыздар да, мынау жеріміздің, ұланғайыр жеріміздің, ұлы даламыздың көлемінен көрініп тұр. Олға жаңа ата-бабаларымыздың жаңағы қиялдағыдай аңызға айналып кеткен тарихына сенгілеріңіз келмесе, шежіреге қараңыздар. Әруақ деген ұғымның түсінігіне қараңыздар. Жалпы көрінетін, көрінбейтін рухани құндылықтарға қараңыздар, дүниетанымына қараңыздар. Сөйтіп біршама ой пішіңіздер. Жаңағы біздің қазақтың ұлт болып ұйыстырған ру жүздерінің бірлестігі, қазақ болып бүгін қалыптасқан үлгісіне қараңыздар. Оның жолына, яғни сол ар, сақ, үйсін, ғұн, түркі, қыпшақ, моңғол, Шыңғысхан дегіші, соңген қазақ деген үлгілерінің ауысу себептеріне қараңыздар. Осының бәрінің үлкен мәні бар. Әруақты жанның мысалсын мерейі асады әрқашанда. Бұл ата-бабаларымыздың сіздерге өткен роликтерінде айтқан көптеген мақал-мәтелдерді сіздерге айттық әруақ туралы. Оның орны, оны қалай бағалайтынын айттық. Яғни адамда ар болса, әруақта жан болады дейді. Яғни құрметті әлеумет, бұл үлкен терең мағынасы бар философия түсінік. Яғни осы кең ауқымды далада өмір сүрген біздің 300-дің неге мәдениеті бір, тілі бір, тіпті ешқандай айырмашылығы жоқ, өнегелері бір, жүрген ортасындағы бір-бірімен қарым-қатынастырудегі әдет-дағдылардың бәрі бір, мәдениеті бір деп ойлансаңыздар, бұл тақырыбымызды, біздің әңгімемізді, тарихымызды растай түседі. Бұл ең біздің бүгінгі ұлы жерімізде біраз нәрсе, еліміздің, жеріміздің біраз кеңдігін жоғалтып алған жағдайдағы көріністің өзі соның дәлелдеп тұр. Яғни біздің 300-інде тілі бір туыс, жаңағы
өздерінің жаңағы ата бабаларымыз бөліп қойған қызметіндегі, міндеттеріндегі құрылымдық қызметтік әрекеттердің бәрі мемлекеттік мағынаны білдіріп тұр, тұтастықты білдіріп тұр, ұлттық тұтастықты білдіріп тұр. Міне сомен, құрметті әлеумет, бұл бәрі қарап келсек ата бабаларымыздың айтқан сөзі, жаңағы у үшін руыңмен қырылсаң қырыммен деген мәндегі сөзді нақтылай дәлелдей түседі. Яғни Қырым деген сөзді өздеріңіз білесіздер, Қырым қайықта бүгін геосаясаттық жағдайда елдер қырылысып жатқан жақ, жерге таласып, сол біздің ата бабаларымыздың да жайлаған жер екен. Ата бабалардың жері екен. У үшін руыңмен деген бұл намысымыздың бірлігі, жаңағы қуанышымыздың, қадіріміздің бірлігін көрсетеді. Яғни құрметті әлеумет, бір рудың бір жаман адамы сол рудың намысына арна тиетін болса, ол бәрі өлді деген сөз. Одан да қырылып қалған деген, сақ деген дұрыс деген мағынаны білдіреді. Сол себептен ондай қырылуға жол бермей, у үшін руыңмен дейді, соның намысын күйттеп, ләж болса өзгеден асатындай мерейін көтеріп, қадірін арттыру мақсатында қызмет ету деген мағынаны білдіреді. Яғни біздің әр рудың, әр жүздің азаматтары, қазақтар солай болу керек. Бұл бөліну деген сөз емес, бұл керісінше бір-бірімен тығыз байланыс, бір-бірінің өзінің намыстық жүйесі бар, құрылымдық жүйесі бар, соны сақтау, соны былайша айтқанда әруақты ету. Қазақ тек қана әруақ деп адамның қадір қасиеттеріне ғана тиесілі айтпаған. Сол қадір қасиеті өскен, қадірі бар, кемел жетісіп, өзінің қадірін асырған тұлғаның туған жеріне де қатысты айтқан. Тұлға елдің, рудың туған жеріне де, жүздің туған жеріне де қатысты айтқан. Яғни біздің жалпы әр ел, әр жүздің, әр рудың туған жері киелі, онда әруақты жер деп қазақтар жерінде қасиетін айтқан. Яғни соған жағдай келіп жайлы болған жердің бәрін қазақтар ата бабаларымызға әруақты деген. Яғни біздің ұлы даламыз әруақты. Әруақты жердің тек қана әруақты ақиқат шығады. Әруақты деген сөзіміз ол мәңгілік деген сөз, құрметті әлеумет. Яғни қазақ мәңгіліктің не екенін түсініп, осы жүйені ата бабаларымыз сол баяғы әскери көшпенділер заманынан құрып қалыптастырып кеткен кемел үлгі екенін. Бұны ешқандай ешнәрсе бұза алмау керек. Кез келген жағдайда, ол жойылып кетіп жатқан жағдайда, бұл басқа құрылымдар құрған кезде бәрі осы ата бабаларымыз анықтап кеткен жаңа басқару жүйесіне, құрылым жүйесіне келеді. Яғни әруақтық үлгіге келеді. Міне соны біз жоғалтып алғаннан гөрі, сол бар нәрсемізді жаңғыртып, өз мәдениетімізді жапондар, кореялар, басқа ұлттық мемлекеттер сияқты көрсете алу мүмкіндігіміз бар. Тіпті олардан да мықты дүниетаным үлгісін адамзатқа үлгі болатын біздің көшпелі мәдениетінен екенін білдіруіміз керек. Негізі адам табиғатында ойы көшпелі, сезімі көшпелі, яғни өмір сүретін жерде көшпелі, яғни бәрі көшпелі болады. Біздің көшпелі мәдениет аталарымыз солай өмір сүрудің өзі негізі тұрақты түрде әруақты мәнді анықтайды, әруақты бақыт танытады, әруақты құбылыс танытады. Сондықтан бұл біздің керемет сөз, бұны қуана айтуымыз керек. Міне осы мәнді сіздерге нақтылап, тұжырымдай кетіп, сіздерге жеткізгіміз келіп отырған жайы осындай. Бұл әрине заман өзгереді. Қазақ айтқан 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан деп. Сол 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан болып, тарихында өзінің атаулары өзгеріп, неше түрлі болып, жаңа атап өттім. Жатқанмен де қазақтың дүние танымы, жалпы өмір туралы түсінігі, өздерінің құрылымдық мәні, мәдениетін сақтау әрекетіндегі өзгермеген, бір қалыпты. Сол ари заманында қалыптасып, тұрар заманында үлгерген жағдайы атауымыз қанша өзгерсе де бүгін қазақ болып келгенде, қазақ атаның үлгісінде бүгін бізге жетіп отыр. Сондықтан қазақ атам айтқан деп біз әңгімені айтамыз. Құрметті әлеумет, бұны белгілі бір тұлғалар, ғалымдар айтқан жоқ. Бұны қазақ адам айтқан. Біз қазақ атама ғана сілтеме жасаймыз. Соның өмір сүрген жері, соның аясы, тұрмыс тіршілігі, рухани әлемі, тілі, мәдениеті туралы біз сол
мәселеге ғана арқа сүйейміз. Міне бүгін оның бәрі бар. Енді тек соны жаңғырту әрекеті, соны көркейту әрекеті бұл саясатшылардың ісі болу керек. Ал оны жоямын, оны көркетпеймін, оны жоқ қылып басқа әлемге, басқа дайын дүниелерге кіріп содан пайдаланамын деген адамдар, олар саясаткерлер емес. Олар таза пайдакөз, жәдігөй, ұры, сондай жандар. Олардың саясатын сіздер саясат деп таңғалмай қойыңыздар. Бүгінгі жүріп жатқан жағдай еліміздегі саяси әрекеттерде оларға таңғалып, керемет ақылды дипломат деп ондай таңғалыстық қою керек. Олар дұрыс болса біздің осы адамзат баласына тиетін өркениет үлгісін, үлкен мәдениет дүниетанымды жеткізуге атсалысу керек. Сол үшін жұмыс істеп, соны адамзат қажетіне жететіндей қылып еңбек ету керек. Өкінішке орай олай болып жатқан жоқ. Олар керісінше қорытып, жойып, одан сайын жоқ қыламақ болып отыр. Сол үшін де біздер іштей қанша өмір осы ғой, мейлі жарайды, олар пенделер ғой деп жүре берсек, бұл пенделер сізді жай қалдыратын түрі жоқ. Бізді жай қалдыратын түрі жоқ. Өздерінің пенделік, құлдық, күңдік, жаңағы хайуандық әрекетіне тартып бара жатыр. Міне соған құрметті әлеумет, сондай жағдайға түспеу үшін біз амал жоқ осы әңгімені айтуымызға тура келіп отыр. Тек әңгіме емес, амандық болса бұл жобамыздың шынайы әрекеттік түрінде сіздерге жеткіземіз деп ойлаймыз. Сондықтан да құрметті әлеумет, біздің ролигімізді тыңдап, жалықпай көруге тырысыңыздар. Біз ләж болса енді шағын минуттармен ғана сөйлеуге тырысамыз. Құрметті әлеумет, көріскенше аман сау тұрыңыздар.